304 миллиард тенге. Бұл шығыс Қазақстан облысындағы облыстық бюджеттің көлемі. Аймақтың қазына қоржынына мұндай қаражат бұрын-соңды түспеген. Сондықтан билік қаржыны Семей мен Өскемендегі әуежайларын тыңғылықты жөндеуге жұмсамақ. Шығыс Қазақстанда көлік инфрақұрылымын дамытуға үлкен мән беріліп отыр. Мысалы, Семейдегі әуе кешені соңғы 30 жылдан бері жөндеу көрмеген. Енді нұрлы жол бағдарламасы аясында 10 миллиард теңге бөлініп, әуежайға күрделі жөндеу жүргізілмек. Мақсат жолаушыларға лайықты жағдай жасау. После реконструкции наша полоса. Жөндеуден кейін ұшу-қону жолағы 3100 метрге кеңейтілмек. Бұл ұшақтардың кез келген түрін қабылдауға мүмкіндік береді. Биыл облыстық қазына үлесі 304 миллиард теңгеге жетті. Қаражат әлеуметтік мәні бар міндеттерді шешуге жұмсалмақ. Облыстағы жолдар мен көшелерді жаңғырту бойынша құны 7,5 миллиард теңге болатын 8 жоба іске асырылады. Нәтижесінде бірқатар қордаланған мәселелер шешімін таппақ. Күршім ауданында жаңа көпір салу басталады. Бұл өте маңызды мәселе. Күршім ауданының тұрғындарына. Одан басқа облыста жаңа 4 мектеп салыну басталады. 2 мектеп қазақ тілінде Өскемен қаласында, және 1 мектеп Аягөз қаласында, 1 мектеп Мағанчы ауылында 320 адамға. Мамандар тауық жылын өңір үшін даму жылы деп болжап отыр. Бұған ел қазынасынан бөлінген үлестің еселенгені сеп болары сөзсіз. Мерей Мұратханқызы, Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстаннан, хабар 24.